Ағылшын мен Жапон ғалымдары мұхиттағы қоректілерді зерттеп, олардың жаңа санағын жүргізуді қолға алды. Мамандар жоба аясында судағы тіршілік иелерінің 100 мыңдай жаңа түрін анықтап, тізімін жасауды жоспарлап отыр. Ұлыбритания мен Жапония ғалымдары ауқымды миссиясын Арктикадан бастамақ. Мамандар бағдарлама арқылы жер шарымыздың 4/3 бөлігін алып жатқан мұхиттардағы жаңа тіршілік иелерін тауып, тізімін жасамақшы. Қазір біздің мұхиттағы тіршілік иелері туралы түсінігіміз шектеулі. Сондықтан оларды барынша сақтап, келер ұрпаққа жеткізу қиынға соғады. Адамдар ғарышқа көп мән береді, ал мұхиттар туралы аз біледі. Жобаны қолға алуымыздың бір себебі де осында. Ғалымдар жобаны қашық басқарылатын аппаратпен жүзеге асыратын болады. Америкалық әріптестері жіберген құрал 4,5 метр тереңдікте жұмыс істей алады. Бұл аппарат бізге мұхиттың түбін тікелей 4K форматында түсіріп көрсете алады. Осылайша ғалымдар ондағы тіршілікті аппаратты кері қайтармай-ақ зерттей алады. Ғалымдар бірегей шара мұхиттарды қорғауға көмектесіп, оларды тиімді жүзеге асыруға мүмкіндік береді деп отыр. Әсіресе қазіргі климаттың өзгеруіне байланысты жобаның маңыздылығы зор дейді. Мұхиттардағы тіршілікті терең түсінбейінше біз адамзат баласының түрлі әрекеті оларға қалай әсер етіп жатқанын біле алмаймыз. Яғни оларды жақсы қорғауға қол жеткізу қиынға соғады. Ауқымды шара 10 жыл жүргізіледі. Осы уақыт аралығында ғалымдар мұхиттардан 100 мыңдай жаңа тіршілікті табуды жоспарлап отыр. Соңғы рет мұндай зерттеу 2000-2010 жылдар аралығында жүргізілген. Ол кезде алып су айдындарынан 1200-дей жаңа тіршілік иесі анықталды. Дәурен Ақашұлы, Хабар 24.